Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен. Бүгін сәрсенбінің сәтті күні, сағат 23:15-тен асты. Демек, ұлттық арнаның тікелей эфирінде мың бір түн. Қайырлы түн ағайын, экран алдына жайғасыңыздар. Алдағы бір сағат тек бізге арналсын уақыттарыңыз. Сіздер үшін әдеттегідей қызмет ететін мен Әйгерім Сейфолла, әріптесім Нартай Аралбайұлы және Beverly Band. Асыңыз арам болса, аурудың да жедел жетіп келетіні анық Әйгерім. Мына нитраттың өлшемі қарбызда 60 болу керек. Ал мінекей бізде 91-ді көрсетіп жатыр. Қызу көтеріледі, оқсу болады, жүрек айнит, бас ауырады, әлсіздік болады. Жедел жәрдем шақырыңыздар, өйткені денсаулықпен ойнауға болмайды. Тағы бір көпшілік тұтынатын дүниеге біз сізге қоюымыз керек. Ол әлеуметтік желі. Ата-ана баланың не көріп жатқанын, не көру керек екен. Бақылай ала ма, жоқ па? Family link деген құрылғы бар. Құрылғы дегенде қосымша сияқты. Сол арқылы ата-ана өзінің баласына арнайы ошатқан кезде аккаунт дайындап қояды. Сол арқылы барлық жаңағы зиянды сайттардан шектей алады. Модемнен шектесек бәріміз кіре алмай қаламыз ба әлгі сайттарға? Инстаграмдарға мынандай условия қойған. 18-ге толмаған балаларға, 18-ден асқан адамдар оқырманы немесе досы болмайтын болса, Инстаграмда оған ол жаза алмайды. Ақпаратты қабылдайды, көреді, бірақ сөйлесе алмайды. Балаға шектеулі қою керек дегеніміз, жаңамен мына жігіттердің айтқанына мен қуанып отырмын. Құрметті көрермен, бүгінде біз өте маңызды, қоғамдағы өте өзекті тақырыпты талқылаймыз. Содан бастаймыз енді әңгімемізді. Ол мынау әскердегі әлім жеттік. Әскерге барған өрімде жастардың өз-өзіне қол салу әскердегі өлім жетім. Жалпы, мен адымдағанда нәлінің ізі қалатын керзетіп киіп, әскери адам болам, отанымды қорғайым деп шабытпен аттанған сарбаздар неге үйіне табытпен кеп жатыр. Осы мәселені шешу үшін қорғаныс министрлік арнайы бағдарлама дайындап жатырмыз дейді. Енді ол бағдарлама дереу дайындалса дейміз, әйтпесе баласы әскерге кеткен қанша ата-ана қазір күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылды. Осы мәселені айгерім. Жалпы шешуді әскерге балалардың енді қазір мынаның барлығын естігесін бармайды ғой балалар. Әрине мен де баламды жібергім келеді мысалы. Осы мәселені бір жақты қылу керек. Балаларды міндеттеп емес, шабыттандыру керек. Әскерге бару абырой болу керек деген нәрсені мемлекет басшысы айтқан еді. Сондықтан сол сөзге алдымен құлақтырып тыңдап алайықшы. Баса назар аударуды қажет ететін тағы бір мәселе бар. Көптеген жас азаматымыз қарулы күштер қатарында әскери борышын өтеуден қашады. Әскери билетке ие болу жастардың мақтанышын тудырмайды және отанға қызмет етудің белгісі саналмайтын болды. Армия қатарында қызмет ету, құқық қорғау саласында жұмыс істеу айрықша миссия. Бұл отан үшін жанын салуға бел болған азаматтардың саналы таңдауы. Жастарымызды әскери борышын өтеуге қалай ынталандыруға болатынын біз бүкіл қоғам болып ойластыруымыз керек. Біз мақты халықпыз. Төл тарихымызда талай жаугершілік заманды, ашаршылықты және басқа да алапат қиындықты бастан өткердік. Соңғы күндердегі қайғылы оқиғалар біз үшін тағы бір сынақ болды. Оны еңсеріп, бұрынғыдан да мықты боламыз. Баса назар аударуды қажет ететін тағы бір мәселе бар. Янартай, биыл әскерге кеткен біраз сарбаздың өзің айтпақшы табытпен оралып жатқанын көріп жатырмыз, жүрегіміз ауырады әрине, аналары зар еңіреп жатыр, я? Бұның себебі неде деп әлі білмей жатырмыз. Қарасаңыз, оның екеуі қаңтар оқиғасында қаза болды, біреуі отарда Әлібек Қалбай есімді сарбаз қайтыс болды және Маңғыстаудағы әскери бөлімде өз-өзіне қол жұмсады деген Еділ Чешебаев бар. Бейбіт күнде қаза болған әскерилердің жағдайынан кейін қорғаныс министрлігі де бұны басты назарға алып арнайы жұмыс тобын құрған екен. Осы жұмыс тобы немен айналысады? Балаларды қалай қорғайды, қалай тоқтатады? Мына сұмдық дүниелер дейміз ғой енді. Осыны анықтау үшін біз қазір студиямызға бір емес бірнеше қонақ шақырып отырмыз. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаменті тәрбие жұмысы басқармасының бастығы полковник Бауыржан Әрінов. Және Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл, сондай-ақ нейропсихолог Гүлнұр Темірбек. Қош келдіңіздер. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Сәлеметсіз бе? Микрофон сұрап.
қайырлы түн дейміз алдымен. Енді біздің студияға уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Тақырып өте өзекті. Алдымен енді Бақытбек мырза, өзіңізден бастайық. Жаңа аңдатпада да ағайынға қысқа ақпарат айтқанда, бұл әлім жеттікті, бұл жаңағы әскердегі түрлі жағдайларды, оқыс оқиғалар тоқтату мүмкін дедік. Қандай тәсілі бар, жолы бар? Сіз айтыңызшы алдымен. Жалпы енді осы бір біздің кемшін тұсымыз президенттің құлағына жетіп, жаңа айтқан несіздік қой, ата-аналардың зарын, балабатқан қайғысын бейбіт уақыттың өзінде. Әлбетте біз мысалға өзін өзі қол салды, секіріп кетті, өзіне қару жұмсады деген мәселелердің барлығында қоғамдағы болып жатқан дүние. Тек қана оны біз тек қана бір әскерге жабуға тиістеміз. Қоғамда жалпы қандай біздің сұрақтар бар. Солардың барлығы да міндетті түрде сол жерде болып жатыр. Десекте оның барлығында әскерге сол баратын азаматтар оған қорлану үшін емес, отанды қорғау үшін барады десек, біз олардағы жүйені ретке келтіруіміз керек. Қазіргі қорғаныс министрлігінің өздерінің жасап отқан бағдарламасы қазір айтар, ол да парламентке де жібереміз деп отыр. Жалпы ондай мәселелердің барлығына да біз бейжай қарамауға тиістіміз. Екінші мәселе, біз осы болып атқан жағдайларды психологтар бар қазір келіп отырған. Жалпы өркениетті елдерде, мысалға Ұлыбританияда сол суицидтің алдын алу, сонан қауіпін сақтану жөнінде денсаулық сақтау министрлігінде вице-министр бар. Сонымен тікелей айналысатын және оның алдын алатын тығырыққа тірелген жағдайда. Біздерде ондай бар ма, мысалға бір қиын қыстау шақтарда осындай нәрсеге қабырласыңыз деген өтініш көрсетіп бізде жоқ сияқты, бар болса ол қайда? Міне осындай мәселелердің барлығы да оның алдын алуға, не себептерін болуға әсерін тигізеді. Бірақ біз соны күнде мысалға жаңағыдай жарнамалап, күнде біз оны көрсетіп отырып, біз сол жолдан шығудың негізгі жолы сол деп өзіміз көрсетіп отырғанымызды аңғармаймыз кейде. Өйткені ол жаққа баратын адамдардың да төрт құбыласы тең емес. Әрқайсының денсаулығы, өзінің қабылдауы. Арнайы олар. Иә. Әртүрлі. Сондықтан да біз оған бір жақсы тәрбиеде, денсаулығы мықты, тексеруден өткен азаматтарымызды апаруға тура келеді. Мәжбүрлеп емес, иә? Иә, өкінішке орай, бірақ олардың барлығы да ондай емес қой. Көбінесе, мысалға, жаңа айтылып атқан мәселелердің барлығы да, олар, мысалға, облыстардан өтетте, келген жағдайда, приписной алған кезде, ең алғашқы өткен кездегі кейбір аурулар, жұқпалы аурулар, олар ескерілсе де арман қарай тексерілмейді. Толыққанды жазылмайды. Солардың әскерге барып сондай қайғылы жағдайға болып жатқан кезде анықталады. Өйткені ол әскерде ғана болған емес. Ол парламентте де айтылған. Ол жаңағы тексеретін врачтардың военкоматтарда сондай болуға тиісті. Ал енді ішіндегі болып жатқан жағдай әрине біздің ол үлкен қасіретіміз қазір болып жатқан. Енді сіздің өзіңізден сұрайықшы. Арнайы жұмыс тобы құрылды. Иә, бұның алдын аламыз деп жатырсыздар қорғаныс министрлігі. Қандай бағдарлама ол? Сұрақтарыңызға рахмет. Енді осы жуық арада мына маусымның 16-сы күні біздің қорғаныс министрлігі мына қарулы күштеріндегі тәрбие жұмыстарын жаңарту мақсатында бір кеңес өткізген болатын. Сол кеңесте өзінің қойған тапсырмасы бойынша осы қарулы күштердің қатарында мына өлім жетімді азайту бойынша арнайы бағдарламаны ұсындық. Сол бағдарлама бойынша қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл бағдарлама тек қана мына қорғаныс министрлігінің аясында ғана болмайды. Бұл бағдарлама бойынша барлық мемлекеттік органдармен келісіп отырып арқылы солармен жұмыс топтарын құрып және де осы бағдарламаны әрі қарай өлім жетімді төмендетуге бағыттаймыз. Соның ішінде енді мына өлім жетімге мысалы апаратын қандай да бір мысалы жол нелер бар ғой, жолдар бар. Мысалы әлім жеттікті айтатын болсақ, қазіргі таңда ол әлім жеттікті мысалы мына бұқаралық ақпараттық құралдарда көп қойылатын сұрақтар. Енді әлім жеттікті айтатын болсақ, бұл әлім жеттік бар ма, әскерде жоқ па қазір? Қарулы күштерінде әлім жеттік қазір жоқ деп айтуға болады. Армияда жоқ. Анау денелері көгала қойдай,
бірнеше жерден соқ қалған, жаңағы ата-аналар айтып жатады, оның барлығы сонда қайдан келген? Ол әлімжеттік деп айтпаймын, себебі әлімжеттік ол баяғы кезде мына екі рет шақырылу кезінде мүмкін болған шығар. Қазір кезде әскер қатарына шақыруды сарбаздарды бір кезеңде ғана шақырылады. Олар бір кезеңде келеді, бір кезеңде кетеді. Бір таяқ жейді. Бір рет бірақ таяқ жемей кетеді ма? Олар иә, бір уақытта келіп, бір уақытта кеткеннен кейін ғана барып жаңа келіп ауысады әскери қызметшілер, әскер қатарына келеді. Сіз әлімжеттік жоқ деп отырсыз. Сонда балалар неден қаза тауып жатыр? Айтам, неге олар? Неге өз өздеріне қол салып жатыр? Енді қазір мынау қару күштеріне, егер мысалы сарбаздарға келетін болсақ, сарбаздардың қатарында мұндай өз өзіне қол жұмсау фактісі жоқ. Бірақ енді әскери қызметшілердің арасында әрине болады. Өкінішке қарай жаңа ағамыз айтып кетті, мұндай жағдай тек қана қарулы күштерінде емес, мынау біздің өзіміздің қоғамда да болып жатыр. Бірақ енді оған итермелейтін себептер бар. Ол себептердің біреуі мысалы, себебін айтыңызшы. Иә, неге олар ақша сұрайды, үйлерінен жиі-жиі хабарласады? Сарбаздар ма? Иә. Енді сарбаздардың, бұл сарбаздардың аналары, әкелері айтып отыр, бізге хабарласты, ақша сұрады. Енді ол сарбаздардың мысалы бүгінгі таңда өздерінің алатын нелері бар, айлық 3669 теңге алады әскер қатарына келген мерзімді қызметшіге. Енді ол жас организм, жас адам, мүмкін бірдеме жегісі келетін шығар. А енді былай әскер қатарында олар жаңағы мемлекеттік тұрғыда барлық нелермен қамтамасыз етілген. Мынау құмар ойын ойнайды дейді, ондай аппараттар тұра ма? Әскери бөлімде ондай аппараттар. Әлде олар рұқсатсыз шыға бере ме сыртқа? Әскери қызметшілер ма? Неге осындай жағдайлар болып жатыр? Әлде қайсына? Сарбаздардың әдетте мынау қайтыс болып жатқан сарбаздардың аналары осындай нәрсені жиі айтады. Сіздер неге көтермейсіздер? Мысалы, сап-сау кеткен балам жаңағыдай денесінде сау тамтық жері жоқ, табытпен келді. Я болмаса жиі-жиі үйге хабарласып ақша сұрай берді. Неге десен, қорқытып ұрып сұрап жатыр деп айтады дейді. Мысалы, осыларын біреуін естіген жоқсыз ба сіз? Жоқ, онда енді бұлар осындай фактларда егер болған сәтте де әрине біз қазір оны осындай болды, осындай не деп оны басып айта алмаймыз. Себебі ондай фактларды мынау тергеу органдары солар айналысады. Жақсы, қараңыз. Енді әскерден мүлдем әлімжеттік болмаса, сонда ана жұмыс тобын құрып не нәрсемен күресті, не нәрсе жасамақсыздар сонда бағдарлама? Бұл бағдарламаның басты мақсаты бұл әскердегі өлім жітімді азайтуға бағытталған. Неге өліп жатырмыз, соны айтайықшы. Өлім жітім, мен жаңағы айтып кеттім ғой, мына қоғамда болып жатқан сияқты әскери ортада да болады өлім жітім. Ол мысалы әртүрлі себептермен болады. Жарақат алуына байланысты, немесе жаңағы өз өзіне қол жұмсау деген фактылар болады. Енді мына өз өзіне қол жұмсау фактыларына болады итермелейтін жағдайлар бар ғой. Оның бірі жаңағы мысалы сіз айтып жатсыз, құмар ойындар. Құмар ойынын ойнаған адам, өздеріңіз білесіздер, ол оған кіргеннен кейін ол жаңағындай кредит алады бір жерден барып, оны алғаннан кейін отбасында жанжал шығады. Содан кейін осындай фактілер жаңағы адамды өз өзіне қол жұмсауға итермейді. Осы орайда бар дейсіз ғой сіз. Орын алады өкінішке қарай. Нейропсихологтан әңгімеге тартайықшы. Енді қараңыз, баласы сап-сау, психикалық тұрғыдан да ол әдетте қоғаммен дұрыс қарым қатынас орнатып жүрген бала, иә? Сөзі де дұрыс, ісі де дұрыс. Сөйтеді де жаңағы баласы толық тексерістен өтеді, әскерге кетеді. Әскерге кеткеннен кейін араға шамалы ғана уақыт салып, 6 ай ма, 1 ай ма өз өзіне қол жұмсап жатады. Ол баланың суицидке баруына не себеп деп ойлайсыз психологиялық тұрғыдан? Әлімжеттік жоқ деп отыр қорғаныс министрлігінің өкілі айтады. Психологиялық тұрғыдан негізі клиническая психология бар. Ол мүлдем бөлек нәрсе. Ол жерде біз миында қараймыз, оның психологический состояниесі дұрыс деп кім шешім қабылдайтын, қандай комиссиядан өтетінін мен білмеймін. Сіздерде бар ма нейропсихологтар, психологтар жаңа қабылдайтын кезде? Әскери бөлімдерде әскери психологтар бар. Негізі психотерапевт. Олар әскери қызметшілермен осындай жағдайда жұмыс жасайды. Негізі психотерапевттер болу керек. Олар клинический направлениемен жұмыс істегеннен кейін негізі келген сарбаздарды, егер мына жерде сарбаздар туралы сөйлейтін болсақ, негізі белгілері болады, суицидальный склонный деп айтады ғой сондай адамдардың. Өздерінің белгілері болады, олар өздері бір список жасау керек и ол адамдармен жиі беседа шақырып тұру керек. Мына былай қояйықшы сауалды. Тексеріп жібереді деп отырмыз, тексеріп жібереді дегенде бала сап-сау деп кетеді ғой әскерге, өзі анау комиссиядан өткенде. Сап-сау деп кеткен бала
әскерде айлығы төленіп тұрса 3000 бірдеңе, мемлекет толық қамтамасыз етіп отырса, ешқандай министр өкілі айтқандай жаңағы әлімжеттік болмаса. Мына жақта мынандай нәрсе бар. Өзімен өзі. Мысалы, психологияда тұлға деген мәселе бар. Тұлғаның түрлері болады, тип деп айтады ғой. Бұл жерде егер именно осы суицид туралы сөйлесетін болсақ, суицидтің клиническа психологияда типі. Қандай адамдар суицид жасайды? Тип болады. Альтруитивный болады. Эгоистичный деп бөледі. Ол тип суициды. Және де аномальный болады. Олардың бәрі бөлінеді, олардың поведенческий характерларына қарай. Ол жерде мысалы, және де 12-ден астам формалары бар. Именно суициды қалай жасайтындарына. Бұл жерде ешқандай қысым көрмеген бала суицид жасау мүмкін бе әскерге барған? Жоқ. Мына жерде мысалы импульсивный нәрсе бар. Мысалы, сарбаз қанша жаста барады? 18 жаста емес пе? Ол кезінде психикасы әлі нақты тұрмаған деп есептеледі. Былай қабылжамау. Сол себепті олар бір мысалы сол 12 форма совершения суицида деп бөлінеді клиническа психологияда, иә. И ол жерде импульсивный деген нәрсе бар. Мысалы, ол жерде бір жаңағы сіз айтып атқандай нәрсе болады. Ол жерде шынымен де бала ол мысалы қойылған зона комфорта деп айтады ғой. Үйде мысалы зона комфорта. Өзін жайлы сезінген, керемет сезінген ортадан ана жаққа қатаң тартып кетіп, топыта қалады ғой. Соны көтере алмай қала ма? Күн соны көтере алмай қалады. Сол кезінде осы нәрсені істеу мүмкін. Мысалы, формалардың түрінде не бар? Творческий деген бар. Творческий деген ол бір өлімді бір тартымды көреді. Сондай түрде сонда аналар қазір сіз айтып отырған бірнеше формамен психологтар біле алады ғой, алдын ала анықтай алады ғой. Конечно, біле алады. Демек балалардың қаза табуына әскери комиссияда психологтардың дұрыс жұмыс істемеуі себеп дейсіз ғой сіз. Өткен біле алатын болса, анықтай алмай отса. Иә. Дұрыс қой. Иә. Өйткені клинический егер психолог болса, ол оның өзінің бір несі бар. Мысалы, мен мына жерде бір нәрсені айтып кетсем, аға. Тыңдай кетейікші, жаңа бар ма, жоқ па, соны айтыңызшы. Жалпы сіздің айтып отқаныңыздың жөн, бірақ әскерге келген адам енді онда талап етеді ғой. Ол талапқа ол дайын ба? Иә. Бірақ ол біледі ғой қайда бара жатқанын. Сол кезде командир болсын, күнде оның жағдайын біліп тұру керек. Жаңа айтып отыр ғой, адамда өзгеріс пайда болады. Өйткені ол үйіндегі жағдай емес қой, балабақша емес, ата-анасы қасында жоқ. Кішкене жаңағы қасындағы азаматтар болсын, қандай тұрғыда одан талап етеді. Жаңағы төбелесіп қалады дегеннің өзінде де бір-бірімен келіспей қалып, мысалға боқтап қалып бір-бірін, ондай болады ғой, ондай тіпті жоқ деуге болмайды. Міне сондай жағдайда осы психологтардың барлығы да белсенділік танытып отыру керек әрбір жаңағыдай бәлеге, ұрынбасына. Психологтар мықты жұмыс істеу керек. Тани біледі оларды. Форма зависимый деген форма бар. Ол жерде зависимый деген өзі тәуелді. Кімге? Ата-анасына үйреніп қалған. Барып әрдайым бала, демек жаңағы әскерге барып қол жұмсайтындар олар өздеріне тұлға ретінде қарамайды. Жаңағы жайлы не зонадан, аймағынан шыққаннан кейін анандай қатаң тәртіпті көтере алмайды, солар барады деп тұрсыз ғой, иә, сонда сіз? Жоқ, олар ғана емес. Арасында болып жатқан бәрі енді суицидпен өмірін бітіріп жатқан жоқ қой. Бірақтан барларды, яғни олардың склонности болады негізі суицид. Суицидальный тип деп айтады. Мына жерде айтып кеткім келіп жатқаны, творческий тип деген жаңа айттым ғой, бір өлімді осындай күйде бір тартымды көру деген мәселе бар. Бұл жерде егер нейропсихологияны алатын болсақ, оны қалай ажыратып алдын ала аламыз? Сон, клиническая нейропсихология, бұл жерде ол уже определенный бір диагноз. И ол диагнозды мысалы электроцикалограф головы деген бар. Ол жерде кәдімгідей нелер токтар бетіп өткізіледі. Ол любой бір поликлиникада жасалынады, өтеді. Ол жерде бізде миымыз бар, иә, кора головного мозга деп айтады. Мен орысша айта берейін, өйткені қазақша оның кішкене басқаша мағынаға кетіп қалады да, сол себепті. Кора головного мозга деген бізде основной төртеуі бар. Это біздің височный частиміз, біздің лобный частиміз, біздің темечкамыз и біздің затылочный частиміз. Әрқайсысы бір нәрсе үшін отвечает, жауап береді, бір функцияны выполнять етеді. Затылочная часть дейді, ол зрение, мысалы қарапайым сөзбен айтқан кезінде. Височная часть восприятие, слух болсын, иә. Темечка болса, ол біздің реакция сенсорная бар ғой. Соны, енді лобная часть бар. Мен до конца айтайын. И ол жерде біз ЭЭГ арқылы, электроцикалограф арқылы дизритмия дейді. Сол жерде импульстар бар. Жүректің импульсы қалай соғады, мидың да соғады. Соны әскери комиссия енгізіп қой керек пе сол нәрсе? Енгізсе керемет болар еді деп ойлаймын. Енді біз мынау суицид тақырыбы деп жатырмыз ғой, өлім жітімді қазір бір түйіндегендей болдық, себебін айтқандай, бірақ ары қарай жалғастырамыз. Бұдан бөлек мынау әскерге
алаңсыз кетіп жатқан, алаңқайда жүрген балаларды қинап қолын қайырып алып кетеді екен деген ақпарат шығып жатыр. Тіпті бейне жазбалар да бар. Соның барлығын қазір шағын жарнамадан кейін айтамыз. Ағайын, алыстамаңыз. Енді әйгерім, жаңа көрермендердің де біздің де көкейімізде тұр ғой сауал. Жаңағы енді арнайы бағдарламаның бір бөлігін айттық. Бұл әскердегі суицид жаңа қалай тоқтатамыз деген дүние. Ары қарай осы бағдарлама жұмыс істесе, қабылданып жатса, тағы қандай дүниелер болады оның ішінде? Сарбаздарға әсіресе қатысты айтайықшы. Бұл жерде енді бұл бағдарлама бұл тек қана сарбаздарға емес, бүкіл әскери қызметшілерге бағытталған. Бүкіл әскери қызметшілерге, қарулы күштеріндегі. Енді жаңа бағана айтып кеттік, енді біреу жаңағы өз-өзіне қол жұмсау болса, енді өлім жітімге әкелетін тағы себептер бар ғой, одан басқа. Мысалы, денсаулығына байланысты қайтыс болуы мүмкін. Немесе жаңағы қызметін атқару кезінде, немесе басқа жағдайларда жаңағы жарақат алып қайтыс болуы мүмкін. Сол сияқты көптеген факторлар бар, соған итермелейтін. Соларды азайту үшін бұл бағдарламаның мақсаты азайту. Азайту үшін жаңағы енді денсаулығы жоқ адамдарды барлығын емдейсіздер ме, қалай көтересіздер оны? Қалай жасайсыздер бағдарламаны? Жаңа бірінші органмен жұмыс істейміз деп айттыңыз ғой. Иә. Жаңа енді оларды болдырмау үшін оның алдын аласыздар ғой. Әрине. Денсаулығына байланысты деп қайта-қайта айтып отырсыз бағана. Не істейміз деп жатыр ғой. Аурухана салып қоясыздар ма? Жоқ, оны аурухана емес, қазір мына жұмыс тобы құрылғаннан кейін бұл бағдарлама қазір енді бұл қазір бастамасы ғой. Бұл жұмыс тобы жан-жақты жаңағы мамандардың қатысуымен жұмыс тобы ары қарай жұмысын бастайды. Енді болдырмаудың мақсатында тағы да шараларды соның ішіне енгіземіз. Жақсы. Енді бұрын қалай еді, жалғыз басты ананың ұлы болса, асыраушысы жоқ болса, әскерге алмаушы еді ғой. Я болмаса, қазір несиесі бар, ипотека алып қойған балаларды әскерге аласыздар ма? Кімдерді қазір әскерге алмайсыздар, апармайсыздар? Жоқ, ондай заңда ондай ешқандай қарастырылмаған. Ешқандай жеңілдік жоқ. Несиесі болса, әскер қатарына алынбау керек деген ондай заңда жоқ. Оның ипотекасы кім төлейді? Оның енді қалай жабады ол ипотекасын? Жоқ, ипотека ол осы сұрақ бойынша қазір мына қазіргі уақытта осы мерзімді әскер қатарына шақыруға байланысты, осы сарбаздарға байланысты мынандай бір жақсы нелер, жұмыстар қазір қолға алынып жатыр. Оның бірі осы жаңағы егер әскер қатарына шақырылған азаматтың несиесі болса, оны жаңағы пайызды жоғарылап кетпеу үшін тоқтата тұру. Содан кейін оның жаңағы әке шешесінің егер коммуналдық нелер төлемдерін болса, соны бір белгілі пайызда азайту. Содан кейін келешекте мысалы армияны, әскерді бітіргеннен кейін жоғарғы оқуына, оқу орнына түсу үшін мүмкіндік жасау. Сол сияқты мына жақсы шаралар жасадық қой. Өйткені жаңа кредиті бар адамдардың уақытша тоқтатыла тұрса, жұмыс орны сақталу керек. Сол ғой айтып отқаның. Я мысалы құмар ойынан үлкен қарыздары бар азаматтар, мысалы олар бола ма, жаңағы айта ма? Жоқ, қарыздар емес, кредит алған азаматтардікі болса, мысалы олар тоқтай тұрады, барып келгенше. Иә, тұра береді. Сосын бұларды біз әскер саласын қызықтыруымыз керек біз. Мысалға әскерге барып келгенде, мысалы қазір бар ғой, әкімдердің гранттары бар. Оқуға түскенде жеңілдік, балалар көріп соны көрсін қандай жеңілдік болған. Өйткені бір жыл зая кетті дейді. Оны көріп жүрген азаматтар не үшін жүрсін мынарда? Тек қана ол военный билетінде мысалға құнсыздығы. Керісінше әскерде болған отан қорғау жолында болды деп оқу орындарына жеңілдіктері, жұмыс орнына болсын тарту. Өйткені өмірді көрген азамат қой. Біз бұрынғы мысалға алғашқы тәуелсіздік алған кездерде де біз мына бейбітсүйгіш елміз, әскердің бізге қажеті қанша бар деген мына әскери доктрина қабылдайтын кезде, Сағдат Нұрмамбеттің кезінде, Ким Серікбаев марқұмның кезінде осындай сөздер болған. Ал қазіргі таңда енді қандай екені, оның қажет екені қауіпті жағдайда кім бізге қауқары болатыны түсінікті болып отыр. Әлем көрсетті. Иә, сондықтан да біз мына көптеген уақытта, осы уақытқа дейін кеңес әскерінің кезіндегі жақсы мәселелердің барлығын кейбіреуін ысырдық та, бір олқы тұстары біздерде қалып қалды. Сондықтан да үлкен өзгеріс керек. Ұлттық идеология дегенді біз мысалға ұлттық банкі дейміз, иә, ол ұлтқа жалпы пайдасы бар ма қазақтың ұлтына? Қай ұлт? Міне, сондықтан да біздің өзіміздің салтымызға, қазақи халқымызға тән мақсаттағы болу керек. Өйткені ол бізде бар. Сосын сонда ғана ана бала барған кезде оның отанынан, әскерден пайда бар екенін адам өзіне сезінеді. Адам қорқып отырады ғой, аналар жібермеймін деп. Иә, жібермеймін емес. Керісінше, мысалға жаңа өзің айтып отырсың, әке шешесі жоқ деп. Менде де мысалға болды. Мына Түркістаннан келген Дәулет деген азамат болды.
аға, менің әке шешем жоқ, бірақ мен барсам атанам жоқ дегенде ол енді Алланың жазғаны ғой енді. Бірақ менің отан ана атам екен дейді ғой. Әке шешем отаным емес, ба, мен қызмет етейін. Сонда мына Руслан Тауфиқұлы кезде ұлттық ұланды басқаратын. Соған барып өтініш айтып, сол алып өзі кандидат мастер спорта. Қазір міне Алтайдан кейін Краковый берет қорғады. Сол кезде дедомда болған адамдардың өзінде пайдаланатын бұрын кездерде. Отанға деген ерекше отаннан басқа ше емес жоқ. Ешкешілік, құрмет, махаббат болу керек отанын алып. Ал қазір мысалға ата-анасы барда көбісі айтады, я, неге өзге жақтан әскерлер келеді? Сен өзіңнің балаңды бердің бе әскерге? Мысалға мен өзім ұлымды бердім, себебі ол тәрбиені мен бере алмаймын. Жаңа өзіңіз айттығындай 18 жаста барды. Қазіргі кезде жоғарғы білімі барлар, одан жасы үлкен. Қорыққан жоқсыз ба? Ұлыңызды жіберген кезде? Жоқ, қорыққан жоқпын. Сендіңіз бе? Онда қорқуға рұқсат берген жоқ. Жақсы. Бірақ оларда да бар, жас қой. Кейде мысалға күресіп қаламыз дейді. Сонда бір синяк түседі. Сосын жаңағы психолог әйелдер келеді де бізді шешіндіріп қарайды, мынау неге деп тергейді. Оның алдында үлкен селай полковник ұялып тұрады. Енді ер азамат қой. Оны жағынан да дұрыс қараған дұрыс, ол адам ғой енді, бір көйкінен секіреді, алысады, жұлысады жас болғаннан кейін. Жақсы, Бақытбек мырза, мына бір сауалды қоя кетейікші, осы әлім жеттік деп қалдық қой, енді әскердегі жаңа ата-аналарына хабарласады деп жатырық. Қысқа, сарбаз үйіне қандай да бір дүниемен арызданып хабарласса, ата-анаға арналған жедел желі бар ма? Желеу арызданады, менің балам осы әскери бөлімде осы хабарласып жатыр, дереу шара қолданыңыздаршы деп 24 сағат жұмыс істейтін. Ондай бар. Нөмірін айтыңызшы. Нөмірі болғанда ол былай, бізде мысалы сенім телефондары әр әскери бөлімде бар. Содан кейін мына жас сарбаздар әскери қатарына шақырылғаннан кейін сол жаңағы рота командирлары, взвод командирлары, сержант командир, сержанттар рота взводтың, солар жаңағы WhatsApp желісінде ата-аналармен чат құрады. Сол чат міндетті, сол чат бойынша ата-аналармен хабарласып тұрады. Ол бірінші, екіншіден мынау демалыс күндері, демалыс алты күндері сарбаздармен кәдімгі қоңырау шалып өздерінің ата-аналарымен сөйлестіреді. Демек, ата-ана баласы әскерге кеткен кезде сенім телефон жазып алу керек, ол ілініп тұрады. Және жаңағы командирлермен номерін алып дереу чатты құруды қажет болса талап етеді. Егер қайда, қандай да бір егер мәселе туындап жатса, ол сол чатқа салып, мысалы, талап ете алады әрине. Жаңа күштеп әкету туралы айтып қалып едік қой, видеоға назар аударайықшы. Мынау бір сауда орталығы ғой деймін, иә. Кім кімнен қашып жүр? Сарыдағы жігіт қой деймін. Әскерден қашып жүрге бол барғысы келмей. Ал кетті. Ана кісілер күнделік киімді киіп аптан кім екенін де білмейсің ғой. Осылай әкету қаншалықты заңға сәйкес? Бұл енді бұлай әкету енді мен мысалы қорғаныс қарулы күштерінің аясында егер айтатын болсам, бізде қарулы күштерінде мына шақыру департаменттерінде тек қана біз мына әскерге шақыруға жаңағы қағаз тарату, соларды хабарландыру. Бармаймын деп жатыр балалар. Оқу орнынан әкетіп жатыр. Соларды хабарландыру бойынша ғана жұмыс жүргізеді бізде. Ал енді қалғанда мысалы да әскер қатарына бармаудан жалтарып жүрген азаматтармен бұлармен жаңағы ішкі органдардың қызметкерлері айналысады. Жалпы мына нәрсені ойланып көру керек секілді осы біздің әскер саласында, бала барғысы келмейді. Ол барғысы келмей күшпен барған баланың психологиялық тұрғыда үлкен соққы қалатыны анық. Мүмкін осы бір мәселені шешу керек шығар. Баланы зорламас бұрын мүмкін таландыру керек шығар, президент айтқандай. Бақытбек мырза. Жалпы біз мысалға идеология деп отырмыз ғой, ол әскерден ғана талап ету емес. Біз әскерге дейін мысалға балабақша деп отырмыз ғой, иә. Мына көршілестер келесі елді алайықшы. Мен бір білетінім, мына Қытайда бір сол жақтың азаматы, соның қызы, қазақтың қызы лагерьде болдым дейді. Сонда лагерьге апарады. Ол жерде мысалға біреу атасының ауылда, біреу жайлауда, басқа бір шетелде болады, демалыста болады. Ал мектептегі бала қайда болдым дегенде лагерьде болдым десе, оған ерекше құрмет көрсетіп, мақтау қағаз береді, грамота береді. Қасындағы балалар көріп отыр, кішкентай сәбилер. Сонда не дегенде, оларды алып барады да әскери киім кигізеді. Оның бір үлкен ересектеу ұстазы бар, командирі деш. Сосын патриоттық кәдімгі Қытайдың мемлекетін дәріптейтін өлеңдерді оқытады. Тақпақ, жақсы жиын өткізеді. Сосын жаңа шекараларды көрсетеді. Сондай бір тамаша тұрғыда келеді. Сосын ана балаларды заставлять етпейді оған. Мәжбүрлемейді. Бірақ өздерінен өздері. Екінші бала қызығады, мен одан не кеммін деген. Сол сияқты біздерде де мысалға көптеген мына Алакөлдің жанында 5 гектар жер болған. Ар жағында шекара. Архангергені бар, басқа бар.
солардың бәрінен талай ұсыныс жасадық. Бірақ өкінішке орай ол әлі күнге дейін тоқтап қалды. Осындай мәселелерді біз қолға алсақ, балалар сол кезде қашып жүрмейді. Көбінесе қазір ана сондарда тіркеуге алады. Оған жаңағы бір 9000 теңге айыппұл. Ол 5 жыл жоғалып кетсең де сол олай емес. Мысалға мына бір көргенім Түркияда. Мұртаза Бұлтай деген азамат болды. Сол жақтан келгеніне сол кезде 20 жыл еді. Сон барсам мен әскерге алып кетеді дейді. Әскерге міндетті түрде бару керек деп. Көріп отырсыз ба қандай міндет дейді. Сондықтан да біз сол мына қазіргі әскери саладағы Израильдің болсын, Америка Құрама Штаты болсын, Түркияның болсын, соларға үйретуіміз керек біздің. Олардың талаптары бөлек. Қазіргі талап та бөлек. Міне сондықтан да сол бала кезден соны біз дәріптесек. Сосын мынау қазіргі телевизорды көрейік. Кеше ғана мысалғана туды қолына алып, аяғына астына басып, аузына келген оттап боқтап атты ғой. Ал әскерде ерлік көрсеткен қаһарман командирлер бар, ана гранаттың үстінде жатқан. А оларды кім біледі? Көрсете ма соларды? Керек болатын болса, ананың нелері, жанкүйерлері көп жаңағы жүрген адамды. Көрсетсін, көрсететін болса, отандық арнаның өзінен біз көбінесе бір трансгендерді насихаттаймыз, аккаунттарына салып соны. Ол кәдімгідей, бізде керісінше әскери саладағы мықты азаматтарымызды көрсету керек. Анау жарнамаларда. Жалғыз жатыр ғой бір сөз. Иә, жарнамаларда мысалға білмейді, олимпиада чемпиондары да білмейді. Ал жаңағыдай бір жеңіл желпі көгілдірлерді жақсы біледі. Біз сонымен театрымыз ғой, соны қарап өскен бала енді қайсысын алады тәрбиені. Міне сондықтан да біз ата-ана болсын, барлық болсын осы мәселені алуға тиісті емес. Тиістіміз, тек қана әскери салада емес, оны ерекше түсіну керек. Командирлер де түсіну керек. Жақсы. Түсінікті, иә. Енді ата-аналар шынымен де қорықпай балаларын әскерге жіберу үшін сіз қандай ұсыныс айтар едіңіз? Енді не істеу керек? Алдымен сауал. Жеке өмір демеңіз, бала шаға бар ғой. Бар. Ұл бар ғой. Ол бар. Екі ұл. Өзіңіздердің жібересіз ғой әскерге. Әрине, міндетті түрде. Әскери маман ретінде және әке ретінде қазір әскерге баласын жіберген ата-аналарға не айтар едіңіз? Жіберген әлде жіберген? Жіберген және жіберетін. А, жіберген және жіберетін. Енді жіберетін ата-аналарға камераға қарап мінекей. Жіберген ата-аналарға енді біріншіден мына балалар үшін көп былай уайымдамасын деп айтамын. Себебі қазір мына сарбаздарға жағдайлар жасалынған ғой барлық жағынан. Енді мына әскер қатарына баратын жастарға айтатыным, отанымызды біз қорғамасақ, сізбен біз басқа кім қорғайды біздің отанымызды? Иә, содан кейін жастар келу керек, отанымызды қорғау керек, соған атсалысу керек. Рахмет сіздерге бізге уақыт бөліп келгендеріңіз үшін. Шынымен де бұл орайда айтқым келетін бір нәрсе бар. Көп аналардан сөйлескен кезде естисің ғой енді. 30-ға келіп ұл туып жатады, жалғыз ұл деп былай қарап отырады, иә. Мамасының ұлдары көбейіп кетті, иә, бүгін бізде қоғамда. Шынымен де анасының айтқанынан шықпайтын, анасы шешім қабылдаса соны бірден құптайтын. Сондықтан әскерге баратын біздің еліміздің іргесін қорғайтын азаматтар тұлға болып қалыптасу керек. Аналар соған біздер мүмкіндік жасайық. Иә, әкенің тәрбиесі мықты. Иә, өмірге жолдама алу ер азамат болғасын ол бір бақыт ғой өзінің. Ер азаматтың бойындағы асыл қасиеті тебінгідей жас ұрпақ үшін ат жалын тартып мінген отанды қорғау үлкен міндет. Жақсы. Сондықтан да біз оған дұрыс түсінікпен қарағанымыз жақсы. Иә, жақсы. Мәселемен бастадық, ұранмен аяқтадық. Сіздерге рахмет айтамыз. Бізде жарнама. Ал әйгерім, енді қазір студияға бір ерекше азамат келмекші. 17 жаста бір азамат деп ауыз толтырып айтасың, өйткені бизнеске келгеніне 2 жылдан асқан, дәл осындай мынадай жиһаз жасаумен айналысады. Білемін. Жылдық айналымы 40 миллион теңгеден асты бизнесінің, қазірге дейін ата-анасына пәтер сыйлаған, үй сыйлаған ғой. Көлік. Иә. Үй, пәтер, көлік бәрін сыйлаған ғой. Не бар ол? Қолдан келетін бәрі. Мектепті алтын белгімен бітірген, өзінің жеке меншік жиһаз цехы бар. Айқын Тасқын, келе ғой. Келіңіз. Түрлетіңіз. Қалай екен біздің диванның сапасы, жақсы ма? Жақсы екен. Менікіне жетпейді бірақ. Неге? Неге? Ол себебі ол менікі. Отандық өнім десеңші. Отандық өнім. Өзінің жеке цехында ашуға
Ең басты ақшаны кім қойды? Енді ол үлкен қаражат талап етеді ғой. Ең басында мен алып сатармен айналысып жүрген. Не саттың? Өзім жайылмалы үстелдер. Аха. Сондай, Совет одағынан келе жатқан сол книжкалар білесіздер ма? Сондай ауыр болады. Сондай түрде мен бастаған, сондайларды сатып, бастап біріншісін есімде бір 14 жасымда осы 42-те бірінші заказымды алғам, интернетке реклама жіберіп. Оған дейін иіссу сатыпсың ғой? Иә, оған дейін иіссу сатқам. Ол 7-8 сыныптың аралығында болды. Ол енді алғашқы кәсіп, кішкентай маған опыт болды. Бірақ ең серьезный былай айтқанда келгенде осы 42-тен бизнесте серьезный бастадым. 14 жасында? 14 жасында. Қанша қаржымен бастадың кәсіпті? Қанша теңгемен бастадың? Енді өтірік айтпасам, тіпті 2000 теңге де жетпейтін шығар, 5000-ға да. Себебі мен алып сатар болсаң, 2000 теңге қандай істер алмайсың? Жоқ, рекламаға. Рекламаға ақшамды құрттым. Реклама жердім, сол арқылы клиент табылды, клиенттен ақшасын алып, заказды орындадық. Сөйтіп алғашқы 6000 теңгемді таптым, сосын дәмін сездім ақшаны, сол кезден бастап 6000 теңгемді әлі есімде қайтадан сол рекламама салдым. Бір тиының жұмсамай дейсің ғой. Иә. Қазір цехің бар арнайы, мен осындай жиһаз жасаймын. Қанша адам жұмыс істейді? 4-5 адам жұмыс істейді. 4-5 адам төлейсің ғанымды. Иә. Өзің істейсің? Иә, өзім де істеймін. Барлық құралдармен қатынасуды білемін. Өзім станогым бар кішкентай. Мысалы цехімнің бейнежазбалары. Иә. Әдетте кәсіпті дөңгелету үшін өзің басы қасында жүру керек деп айтып жатады ғой. Иә, қазіргі кезде иә, бірақ белгілі бір дәрежеде егер сен системаны дұрыс қойсаң, онда сен Қазақстанда бизнес жүргізіп, Еуропада да қыдыра алатын дәрежеге жетуге болады деп ойлаймын. Шымкентте тұрып, Лондонда қыдыратын адамдардың қатарынан болуға болады дейсің ғой. Иә. Yeah. Айтшы, ата-анаңа пәтер сыйлапсың, қымбат көлік сыйлапсың, е? Иә. Yeah, өзіңе жұмсағың келмеді ме? Неге бір ата-анаңа жасадың қымбат сыйлықты? Алғыс айтқың келді ме? Иә, yeah, алғыс айтқым келді. Біріншіден, себебі мен бұл кішкентай ғана жетістіктерім осы әлі бастамасы. Осы кішкентай ғана жетістіктерім бірінші Алланың арқасында, екінші осы ата-анамның арқасында. Мен бір себепшімін деталь. Сонда сенің ендігі межең қандай? Бұл бастамасы ғана болатын болса? Корпорация құру, иә. Енді мына нәрсені айтайықшы. Айқын, бұл ел ойлап отырған шығар енді. Бұл аяқ астынан қалай бұл бала 14-15 жасында келдіре, жаңа жиһаз бизнесіне араласып кеттіреп. Мына сенің жақын туысқан ағаларың бар, осы салада жұмыс істейтін, иә? Солар орындық болды ма? Осы туралы айтсаң. Иә, жалпы мен 4 жасымнан бастап, осы естігеннен бастап бизнес саласын таңдадым, иә, бизнесмен болғым келді. Бала кезімнен өзі сондай тиындарды жинап жүретінмін әлі есімде. 5 теңге, 10 теңге әкешем бұрынға қыстық, күздік қалып қалады ғой ақшалар, тиындар. Соларды жинап жүріп, өзіме бір ойыншық сатып алатынмын. Не, сүтке барып келгенде ақшаны алмай өзім сүтті сатып алатын. Ағаларымызға келсек кішкене. Ағаларымызға 14 жасқа келейік дестендік. 14 жасымда ол кезде мен осы нағаш ағам бар, Дәмежан деген. Мамамның, анамның туған бауыры. Сол кісі жиһазбен айналысады. Сол кісінің цехында мен бір жұмыс істедім. 1-2 ай ауылда жүргенде барғанда көрдім, ол кісімен бірге доставкаға барам, жеткізуге. Сонда ол кісі жиһаз тапсырады, ақшаны біздің көзімізше санап алады. Қызығып тұрдым. Неге жасамасқа дедің ғой сосын? Айқын, енді сен сияқты қаншама балалар бар, иә? Олар қазір телефонда отыруы мүмкін, компьютердің алдында атыс шабыс ойындар ойнап отыруы мүмкін, не болмаса көшеде жүруі мүмкін. Аулада біреулермен төбелесіп, мүмкін оқуы мүмкін. Әртүрлі бала бар ғой. Кәсібін бастап, жақсы бір жетістікке жетіп, ата-анасына алғыс айтып, жаңағыдай пәтер сыйлап жатса, көлік сыйлап жатса, сондай балаларға мотивация берші, ақыл кеңес берші, неден бастау керек? Біріншіден, қазір көп балалар депрессияда жүр. Себебі 17-18 жастамын, мен әлі өзім тапқа жоқпын, қандай да бір іс бітірген жоқпын деп. Мен оларға айтарым, кейбір адамдар өзін 30 жаста табады, 40 жаста табады. Мысалы, Рэй Крокты білесіз, Макдональдстың негізін қалаушы, ол 50 жастан кейін байыды. Иә? Сол сияқты сәтін күту керек па? Сәтін күту керек біріншіден, бірақ оны күтіп қана отырмау керек, қимылдау керек. Әрекет бізден, талпыныс, әрекет, ниет, дұрыс ниет бізден, нәтиже алладан.
ең басты әрекет ету керек, жұмыстану керек дейсің. Иә. Енді мына өзің жасаған жиһаздарды шетелге экспортқа шығару ойда бар ма? Ойда бар. Мысалы, қазіргі кезде Wildberries площадкасы бар, иә. Мысалы, сондай площадкалар арқылы шығаруға болады деп ойлаймын, қарастырып отырмын әрине. Әлеуметтік желі арқылы, жалпы қазіргі заманауи заманда, қазір барлығы бар ғой, мүмкіндіктің барлығы бар. Кәсібіңді жан-жақтан бүкіл шетелге сатсаң да болады тауарыңды, иә? Жан-жақта дамытсаң. Қазіргі кезде біз франшизамды сатуға басқа қаладан ашыламыз ба деген ойымыз бар. Соған қарай әрекет етіп жүрміз мысалы. Ең бірінші Алматы қаласынан ойымыз бар. Рынок, себебі рынок үлкен, көп халқы бар, 3-4 кем деген 3 миллион халқы бар. Сендей азаматтың қолына бәрі келетінінің ешқандай күмән жоқ. Мына бейне жазба қарап отырсам, цехтің жаңа қабырғасында Хакім Абайдың, Әлихан атамыздың суреттері ілулі тұр екен. Бұның құпиясы бар ма, қандай да? Құпиясы бар. Себебі Абай, былай қарап тұрсақ, біз қазір шетелдің тренерларынан, Тони Робинсон сияқты тренерларынан көп мотивация аламыз, оларды оқимыз. Бірақ біздің қазіргі оларын айтып атқан 21-ші ғасырда біздің Хакім Абайларымыз сол 200 жыл бұрын айтып кеткен, мысалы, ісін өнсін десең ретін тап дейді. Осыдан артық қандай мотивация керек дейсің ғой. Иә, сенің мотиваторларың ғой, мықты. Ендеше бүгін бізге келгеніңе рахмет. Айтамыз студиямызға, кәсібің алға баса берсін, дами бер. Сен бұйырса бір үлкен корпорацияны басқарып миллиардер болған күніңді көрейік біз енді, иә? Біз тілекшіміз ең бастысы. Біздің келесі студиямызға жиһазды тапсырыс берейік те. Иә, иә. Келесіде өз жиһазыңмен келсең болады деп қояйық. Рахмет саған, Айқын. Кәсібіңе бақыт келген үшін. Табыс тілейміз. Жақсы, енді мына бизнес туралы айтып қалдық қой, әйгерім, бизнес туралы айтып қалдық. Қазір мынау халықтың жан басына шаққандағы табысын арттыру деген бағдарлама жасалып жатыр мына үкімет тарапында. Сол жерде бір үлкен бағыт бар, бұл креативті индустрия дейміз. Бұған дейін енді біз мынау бүгінгі де айтып келдік қой, Қазақстан шикізатты мемлекет, мұнай мен газды қашан сата береміз, қашан креативті жаңағы бір саланы дамытамыз дедік. Міне, өнерді, шығармашылықты шетелге шығарып көрсетіп, содан миллиондаған доллар қаржы тауып отырған мемлекеттер бар, соның сапына біз кірсек деп. Оңтүстік Корея сияқты дейсің ғой, иә. Шынымен де. Қазір енді Қазақстанда креативті экономикаға қатысты дұрыс идеология жоқ деген белгілі продюсер Ерболат Беделханмен біз Skype-пен байланысқа шығып отырмыз тікелей. Ерболат. Қайырлы түн. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз? Жақсы, шүкір. Көзқарасыңызды өзгертпедіңіз бе? Неге олай дедіңіз? Қалай өзгертем, егер бізде әлі күнге дейін шетелге шығарудан тыс ішкі нарықтың қалыптаспаса. Енді мына нәрсені түсіндіріп бересіз бе? Жалпы мына креативті индустрия деп жатсақ, BTS тобын жазып оңтүстік кореялық, мына Гангам стайлмен атақты болған Псайдың өзі өз еліне қаншама қаржы әкелген дейді. Өнер адамдарының шетелге барады, өнер көрсетеді, содан мемлекет қалай ақша таба алады? Өте оңай. Бұл біріншіден сол әншінің шетелге шығып ақша қаражат кіретін болса, оның салығы болады. Демек, барлық осы өнер саласындағы тауатқан, мысалы, компанияларда да егер салық беретін болса, сол жүйе егер баяғынан бері, 30 жылдан бері қалыптасқан болса, онда біз қазір нарықтың бар екенін көзіміз көріп түсініп отырушы едік. Сондықтан да бізде өкінішке орай, иә, той біздің өзіміздің болмысымыз қазақтың, сондықтан да мен тойға ешқашан қарсы емеспін. Ал енді соның арқасында, бірақ жаңа қолма-қол ақша бергендіктен біз білмейміз, бізде қанша нарық бар ма жоқ па. Сондықтан да бізде белгілі бір ақпарат болмағандықтан біз білмейміз қалай табатынымызды ақша. Осы Ерболат. Салтанатты ақша. Ерболат, енді сіз мынау 91 тобымен шығармашылық байланысты үзгеннен соң немен айналысып жүргеніңіз қызықтырады? Тағы қандай жаңа топтар, жаңа есімдер пайда болады? Және оларды сіз осы шетелге шығарып, осындай керемет табыс тауып жетістіктерге жетесіз бе? Сұрағыңыз қалай айтам? Иә,
91 тобына өз еркіммен жібергеннен кейін өзімнің жұмысымды ары қарата жалғастыра беремін. Ол тоқтамайды. Ал енді шетелге шығару мәселесі өте негізі қиын сұрақ, себебі мен өзім міне 23 жыл болды осы салада жүргелі, біраз апта айтып жатырмын. Мен мақсаттым, былай айтқан кезде миссиям дейді ғой өзімнің. Ешкім маған оны айтқан жоқ, бұл менің өзімнің тұлға ретіндегі шешімім. Қазақстанның ішкі нарығын қалыптастыру бірінші. Қазақ тіліндегі заманауи музыкасын екеуін қосып, жастарға өзінің идеологиясын беру болды. Біз біріншіден осында этапты қазақстанды қоймайынша, ажыға шығу, менің ойымша бұл дұрыс емес. Жақсы. Сондықтан да мен шетелге шығу мәселесін әлі алақтаған жоқпын. Енді мына нәрсе, біздің еліміздегі жаңа әншілер, өнерпаздар қолма-қол ақша алып үйреніп қалғанын білеміз. Шетелге өздерінің күштерімен кетіп жатыр. Кейде мына министрлік тарапынан шетелге жетістікке жеткен кезде біз уағында қолдап едік деген ыңғайсыз мәлімдемелер болып қалады. Жалпы өнерпаздар, сіздің әріптестеріңіз салық төлеп осы креативті индустрияны дамытудың бір тетігі болуға дайын ба, жоқ па? Барлығының атынан мен айта алмаймын. Себебі біз өзіңіз жалпы, өзіңіз топта. Өзім туралы айтайын. Егер сіз мысалы жаңағы Димаш ініміздің кейсін айтып отырсаңыз, қалай айтам, бұл бірнеше ғана оқиғалар, иә? Ол жаңа шетелде белгілі болғаннан кейін әрине біз оған қолдау көрсете бастадық. Біз деген кезде біздің мемлекет. Бірақ бүткіл контракт болсын, жаңағы барлық негізгі ақшалардың әлі жобалардың барлығы сол Қытай компаниясымен тіркеліп тұр деп айту керек. Ал егер ішкі нарыққа келген кезінде қазір әр кімде кім өзінің қалыптасында қалай айтам, аямай өзіне жеткілікті ақшасын тауып ары қарата бір осы салада бірдеңе істемеген азаматтарда өзінің компаниясын ашу ол қалай айтам, қиын емес бұрын сияқты, барлығы біледі. Сондықтан да бұл адамның өзінің ішкі шешімі. Мен мысалы қазір былай адал еңбек етемін ба, әлде жоқ, мен әлі тойған жоқпын ба, басқаша жұмыс істеймін ба деген сияқты. Сондықтан да бірнеше жігіттермен, әлде компаниялармен мен былай қалай айтамын деп сөйлесеміз, жұмыс бірге істейміз. Сол кезде мысалы өзім көремін қаншалықты бізге ешкім айтпай-ақ, ешкім ешқандай бір қалай айтам, бір полициялар да, фин полициялар келіп тексермей-ақ, біз өзіміз сонда шешім қабылдап жатырмыз. Жастар, әсіресе жастар саласы. Сондықтан да сана сезім бізде өсіп жатыр, жастардың мәселесі. Дайынбыз. Мен мәселе мемлекет дайын ба болған. Мәселе енді осы жерде айта кетейін. Мемлекеттік тұрғыда бізде шоу-бизнеске салатын платформа жоқ. Біріншіден авторлық құқық. Себебі біз қалай айтсам, біз екі тілді болғандықтан, орыс тілді болғандықтан бүткіл монетизация деп айтады ғой. Авторлық құқық болсын, интернет болсын. Былайша айтқан кезінде біздің Қазақстанның аймағы Россияны көп салған интернет жүйесінде. Себебі біз орыс тілдіміз. Соның кесірінен болып бүткіл жаңағы қалай айтсам, монетизацияның барлығы Ресей мемлекетінің кейін арқылы өтеді. Сондықтан да менің зарлайтын себебім сонда. Біз егер ол Ресей мемлекетіне тәуелсіз болатын болсақ, біз егер қазақша қандай шығаратын болсақ, қазақ тілінде сөйлейтін болса, сол кезде интернеттік жаңағы бүткіл жаңағы әлемдегі. Енді жаңа тәуелсіз дегенде мынау монетизация контент жағынан айтып жатырмыз ғой, енді былайынша өзімізден тәуелсіз мемлекет, шүкір. Енді сіз байланыста болыңыз. Ал дәл қазір біз Сәния Баженееваны шақырайық, музыка танушы, осы креативті индустрия туралы айтарым бар. Қазақ өнерін қалай жаңа шетелге шығарып ақша табудың амалын айтамын деген. Шақырайық, келе қойыңыз. Қош келдіңіз. Енді мына осы салада қызмет етіп жүрген, еңбек етіп жүрген азамат айтып жатыр. Біз жас өнерпаздар дайынбыз. Мемлекет дайын ба?
бұл шетелде айтпай Қазақстанның ішінде осы индустрияға айналдыра аламыз ба, осы өнерді деп жатыр. Сіз не дейсіз? Иә, ең бастысы негізі шетелге шығарудан бұрын ішкі нарықты жөндеп алу керек, иә? Реттеу керек. Иә, себебі ең бірінші тұтынушы ол өзіміздің халқымыз. Мысалы үшін жаңағыдай сіз Оңтүстік Кореяны мысалға келтірдіңіздер, ең алғаш болып олар өздерінің ішкі нарықтарын аяғына тұрғызды, содан кейін барып Америкаға көбінесе немесе Азияның басқа да мемлекеттеріне жолдау алды. Қанша жыл кетеді бұған? Бұған енді егер Кореяның мысалы үшін үлгісін алатын болсақ, 90-80 жылдардан басталды. Жалпы бұл алғашқы толқын деп айтсақ та болады. Ал ең бізге жеткені 2000 жылдардың басы, 2010 жылдар болып табылады. Демек, әлі біраз жылдар талап етеді. Иә, бұл қайткенмен біз бұл керемет жалпы. Бізде креативті индустриядағы кәсіпкерлер бар болғанына, я шығармашыл адамдар жалпы кәсіпкер болуына талпыну, бұл өте жақсы құбылыс. Сондықтан да ол ары қарай тек қана уақыт керек ететін нәрсе деп ойлаймын. Жақсы. Мына нәрсені сұрайықшы, мен әйгерім екеуміз дуэтпіз дейік. Мен екеуміз ән жазамыз, дуэтпіз. Тойға барамыз, 1000-2000 доллар ақша аламыз дейік. Қолымызға төлейді, жаңағы телефонымызға аударады. Креативті индустрияның негізгі тетігі салық деп жатыр. Иә. Сіз мемлекетсіз. Иә. Бізді қалай ынталандырасыз? Біз не үшін тіркелуіміз керек? Онсыз да жақсы ақша тауып жүрсек. Не үшін бөлісуіміз керек дейсің ғой? Иә, айтыңызшы, сіз не бере аласыз мемлекет ретінде? Оның тәртібі қалай? Негізінде бұл жалпы жаңағы салық салушы органдар ең бірінші болып жаңағы салық не үшін салынатын, иә, біз білеміз әртүрлі салалар бар екен, иә, сол салалардың ішінде креатив индустрия деген міндем жоқ. Сондықтан да мысалы үшін алғашында егер сіз енді ғана құрылған дуэт болсаңыздар, сіздерге бір мысалы үшін салыққа жеңілдік берілсе, иә, содан кейін сіздер енді бастап жатсыздар, сіздердің костюмдарыңыз бар, жасайтын музыкаларыңыз бар, ақша берсін. Иә, немесе мындай кішігірім несиелендіру болса, иә, мысалы үшін кішігірім пайызбен. Сонда мысалы алу үшін бірінші мемлекет беру керек дейсіз ғой. Міндетті түрде емес, бірақ ондай жағдай жасалса жақсы болатын еді, иә. Ол үшін де мемлекет не істеп жатқан, бұл адамдар не істейтін, жалпы қоғамға қандай әсер ететіндігін білу керек. Осы жерде бір кішігірім конфликт туындайтын сияқты. Себебі егер біз өнер мемлекет тарапынан қаржыландыратын болса, бұл демек мемлекет бұл өнерді немесе шығармашылықты басқарады дегенді білдіреді. Цензура. Цензура. Ал бұл жалпы шығармашылыққа қарама-қайшы келетін түсінік. Жалпы ЮНЕСКО-ның 2005 жылғы мәдени көріністердің әртүрлілігін қорғау және де қолдау туралы конвенциясы бар. Орталық Азия регионынан біз және де Қазақстан мен Қырғызстан әлі ратификациялаған жоқ, ал Қырғызстан, Тәжікстан мен Өзбекстан қабылдады. Осының негізінде мысалы үшін біз қазіргі кезде Өзбекстанды алатын болсақ, иә, оларда креативті индустрия, креативті экономика аздап дамып келе жатыр. Себебі олар халықаралық инструментті өздеріне бізге сай, осыған сай боламыз деп қабылдады. Ал енді осының негізінде өзінің ішкі заңнамасын реттеп жатыр. Сол сияқты бізге де енді міндетті түрде конвенциядан бастау керек емес. Конфликтті қалай шешеміз? Конфликтті қалай шешеміз? Жалпы әйгерім екеуміздің шығармашылығымызға ақша бермекшісіз, бірақ біз айтамыз, біздің шығармашылығымызға араласпа дейміз сізге. Бұл шығармашылығымызға араласпаңыз. Бұл қазіргі кезде істеп жүрген адамдар, иә, барлығы істеп, сөйтіп жүр. Бірақ дегенмен сіздерге қалай істеуге болады? Дуэт ретінде екеуміз дуэт болып кеттік. Иә, ол үшін сіздерге бизнес-план қажет. Сіздер кәсіпкерсіздер бірінші, иә, шығармашыл адамдар. Бұны Ерболат жақсы біледі деп ойлаймын бізден гөрі. Ерболат, сіз келісесіз бе? Мемлекет жаңағыдай көмектессе. Бірақ бақылама дейміз. Түсінікті сұрақ, түсінікті, иә, әрине келісемін, бірақ бұл жерде ешқандай жаңағы бұл дұрыс әңгіме болып отыр, негізі ешқандай политика болмау керек. Сондықтан да менің ойымша жаңағы кіші белгілі бір кіші мөлшерде жаңағы кредит бере ма әлде субсидия бере ма деген сияқты. Бірақ осыдан бір жыл бұрын Данат Жумин басқарған креативті экономика ішінде мен біраз болдым. Сол кезде жан жақты саладан, тек қана музыкант емес, кино саласы болсын, дизайнер саласы болсын, енді қолөнер саласы болсын, барлығымыз бір затты айттық.
Не жетіспейді бізге? Бізге негізі маманды жетіспейді, және сол мамандар дайындайтын мектеп жетіспейді. Біріншіден, барлығымыз соны мойындап отырмыз. Мен музыка саласында жалғыз адам болып, сол жерде отырдым. Сондықтан да, мәселен, қазір бізге жаңа ғана әрбір әртістерге жаңа ақша беріп, мен істеңдер деген әңгіме емес, бұл жерде жаңа үлкен бір мемлекеттік тұрғыда бір бағдарлама ұсыныс жасау керек, қажет бізге. Сондықтан да, біз сізде жаңа айтып отырғанда жаңа Корея мемлекет алатын болсақ, бұл 80 жылдағы, 90 жылдағы алынған жобалар, ол хайлювейт деп аталады. Корея толқын деп аталады. Иә, соның арқасында жаңа құсақ міне креативті индустрия құрылды. Сондықтан да бізге де сонда бір үлкен бір бағдарлама алуымыз керек. Егер де қазірден бастап біз осы жастарымызды әсіресе, басқа идеологиялар қайта-қайта алып кетіп жатыр басқа елдің. Ал егер біз оларға ештеңе ұсынбасақ, біз осылай мәңгі жүре беретін боламыз. Тілімізді де ұмытып жүреміз. Енді сол егер бұл жерде тек қана коммерциялық тұрғыда ғана емес, идеология тұрғыда қарайтын болса, енді біздің түсінікті, жастар біздің келешегіміз. Иә. Дұрыс па? Мемлекет халықсыз ол ешкім емес. Сондықтан да бұл стратегия тұрғыдағы қарастыру болу керек. Тез арада, иә. Бағдарламаға жеттесіз. Рахмет. Бұл жерде мысалы банкке барған кезде әдейі сонда жан бағдарламалы болу керек мысалы, иә? Кредит берете алатынды заң қабылдану керек мысалы. Жақсы. Түсінікті. Ерболат мырза, уақыт тапқаныңызға рахмет. Сізге уақыт тапқаныңызға рахмет. Бізде тікелей эфир біздің сценаристтің тілімен айтқанда жарнама. Бағдарламамыздың ең әдемі, ең маған ұнайтын тәтті бөлімі келді, Нартай. Қазір біздің студияға ерекше қонақтарымыз келеді. Қазақстан дауысы балалар жобасының жүргізушілері. Ғалымжан Кеңшілік, Гүлнұр Оразымбетова біздің студияда, әріптестеріміз, келе қойыңыз. Қарсы алайық. Ал, қош келдіңіздер. Қош көрдік, қош көрдік. Қалайларыңыз қалай, жақсы ма? Шүкір, шүкір, жақсымыз. Қонақ болған бір түрлі екен негізі. Неге? Білмеймін. Сіздер бізді бірінші шақырмадыңыздар, біз сіздерді бірінші шақырып қойдық. Ертең шақырайық, ертең дәл осы сізге. Ертең шолпанда отырайық. Таңғы сағат 6-да тұра аласыздар ма? Түнде де жүрміз ғой. Қош келдіңіздер. Жалпы Қазақстан дауысы балалар жобасын жүргізіп жүрсіздер. Оның алдында енді Қазақстан дауысын жүргіздіңіздер. Екеуінің айырмашылығы қаншалықты? Балалармен және үлкендермен жұмыс істегенің? Иә, балаларды жұбату қиын ғой бәрібір тұлғанда. Жұбатудан бөлек, жұбату әрине қиын, үлкендерді жұбату қиын. Дегенмен, жеке менің пікірім, мен үшін балалар қызығырақ. Себебі, иә, осы жоба, себебі бұл жерде шынайы эмоция, барлық шынайы. Ешкім камераға ойнамайды. Ешкім камераға ойнамайды, үлкен-үлкен кісілер тұрады, жігіттер. Әкелер ғой енді, жігіттер тұрады, бойы 2 метр деп тұрып. Біреу батырман басып тәлімгер бұрылған кезде секіріп көзіне жас шығып мені көтеріп алған кезде мысалы міне шынайы эмоцияны аласыз. Ал үлкендерде керісінше ал енді жанкүйер болайық сәттілік тілейік десе алға болды. Мысалы мен үшін басты айырмашылық осы. Балалар бар жобада енді кез келген ата ана бала үшін бәріне дайын. Сондықтан да ешқандай қанша камера тұрса да ұялмайды, эмоциясын жасырмайды. Ал үлкендерде керісінше. Ренжіп кететіндер бар ма? Өкпесін айтып. Әрине бар. Онсыз болмайды ғой. Оның үстіне қай ата ана өзінің баласының бәйгеден озып келгенін қаламайды, иә? Сондықтан да баласының мүмкіндігін білетін ата аналар, дауысының қанша диапазон, қанша октаваны алатын білетін ата аналар әрине енді бұл жерде бақ шаба ма, бап шаба ма дейді ғой. Сол сәтте ол өзінің мүмкіндігін 100%-ға көрсете алмағандықтан ол келесі кезеңге өте алмайды, ол сондықтан ата аналар жағынан
қаншама осы уақытқа дейін төккен тер, қаншама еңбек, баламның ұйықтамаған күндері мен түндері деп мен жылайтындай болады. Бірақ біз өз басын ана ретінде басуды мен қалай жұбатасыз? Айтамын. Қандай сөз айтасыз? Иә, бұл сенің өміріңдегі тек қана алғашқы баспалдақ. Себебі бұл жерде жас ерекшелігі 14 жасқа дейін ғана болғандықтан, меніңше ол 14 жасында әлі сахнаға, менің өзім үлкен сахнаға, үлкен байқауға 22 жасында шыққам. Сондықтан мен ойлаймын, ол деген балалар үшін қазіргі уақытта мүмкіндік өте көп қой. Жасалып жатқан барлық жаңағы дауыс мүмкіндігі болсын, шығармашылыққа жақындық, қай салаға бейім, сол жағынан барлық мүмкіндік бар бізде. Ал біздің уақытымызда ондай жағдай болған жоқ. Дегенмен де мен ойлаймын, қазіргі уақыттағы сенің осы сәтсіздігің, ол сенің болашақтағы саған әкелетін үлкен жеңіс бір жаңағы бастамасы деп айтам. Енді түсінетіндер түсінбейтін балаларда болады, жылайды. Енді өзі бәрі мен кереметін, мен кереметпін деп кім өзі туралы жаман ойлайды? Ана сіздің әсіресе миссияңыз қиын ғой. Жаңа ұтылып қалған балалар, ұтылған балалар бір бөлмеге бірге келеді. Мен өзім бірге бардым ғой. Иә, жанкүйерлер, мына нәрсе баланы жұбату бір бөлек, ата ана мен балаға енді ол бәрі профессионалды әнші ретінде келіп тұр ғой. Бұл әділетті шешім, жалпы әділет деген түсінікті қалай түсіндіресіз? Бұл әділетті деген нәрсені бәрібір айту керек қой. Слап сипап шығарып салу, ол бәрі өнерпаз үшін жақсы нәрсе емес. Енді әділетті деген бұл жерде біздің тәлімгерлерге үлкен жүк түседі ғой. Жаңағы өткенде сіздің тарапыңыздан да бір кішкене жаңағы реніш болды. Реніш емес, мен ойлаймын, ұсыныс па енді өзіңіздің тарапыңыздан? Мен оны білмеймін әлі, бірақ дегенмен де жалпы сіздің емес, жалпы ата-аналар тарапынан менің балам, мысалы тәлімгерлер барлығы профессионал музыканттар, иә, барлығы нотаны жақсы білетін мықты мамандар. Олар өзінің музыкалық тілінде сөйлесе, музыкалық тілінде балаға түсіндірсе деген ұсыныстар. Мен оны қолдаймын. Бірақ енді сен кереметсің, сен жүрекпен айттың, жүрекке жеткіздің деген ол өтпейді ғой жерде. Ол кез келген ата-ана айта алатын сөз. Ал тәлімгерлер тарапынан ол профессионалдық тұрғыда балаға жету керек. Сондықтан да сол тілде сөйлесе балалар меніңше қабылдайды бәрін. Енді қиын кезең басталды қазір. Әділетсіз. Записте болып келді ғой осы уақытқа. Қазір тікелей эфирде болады, иә? Осы сенбі бұйырса тікелей эфир, алғашқы тікелей эфир. Тікелей эфирде иә, білмеймін, мен өзім тікелей эфирді өте жақсы көретін адаммын. Дегенмен өте қиын болады ол, сөзсіз өте қиын. Себебі енді техникалық тұрғыдан енді оның бәрін өздері түсініп тұрсыздар. Ал енді балаларға келетін болсақ, ата-аналарға келетін болсақ, білмеймін енді, эмоциясын ұстай алмай қалады менің ойымша. Эмоциясын ұстай алмай қалады. Себебі жаңағы сіздің сұрағыңызға мен жауап бере кетейін, осы тұрғыда байланысты тұр. Себебі ата-ана әртүрлі болады. Кейбір ата-аналар, сіз айтқандай, тәлімгерлерді жамандап, әділ болған жоқ деп кетіп қалуы мүмкін. Ал кейбір ата-ана керісінше, іштеп бейді балам, жақсы, бәрі керемет, бұйырғаны, жарайды, келесте міндетті түрде жеңіске жетеміз деп бірге алып кетеді жұбатып. Ата-аналар әртүрлі болады, көрінеді. Енді тікелей эфирде осы көрінеді дейсіз. Көрінеді. Осы жерде бар ғой, ата-аналар демекші, әсіресе көптеген балалардың әжелері, аталар жанында жүріпті осы жолы, иә. Маған ұнағаны қазіргі жас ата-аналардың көзқарасы, пікірі емес, баласын жұбатудағы, иә. Маған аталар мен әжелерінің тарапынан айтылатын әңгімелер маған қатты ұнады. Айтады, балам, уайымдама, сен әлі талай байқаулар жеңесің, бұйырғаны осы болды, ренжіме. Сондай әңгіме айтады. Ал жас ата-аналар қанша дегенмен эмоциясын білдіріп қояды. Ол деген олай болмау керек. Енді бұның бәрі өмірлік тәжірибемен келетін нәрсе ғой. Сол ата-әже тарапынан да ата жаңағы келіндеріне, балаларына кішкене осы байқауға келер кезде бүйректеріңіз бұрып тұратын фавориттеріңіз бар ма? Жоқ, себебі осы сұраққа мен жауап берейін. Себебі білмеймін енді, балалар пәк қой негізі, келіп құшақтап сенімен амандасып барлығы. Баланы сонда жақсы көретін көрініп тұр. Мен бала жанмын, мен бала жанмын. Сондықтан бала жан болғандықтан мен барынша алшақ жүремін оларда негізі, солай болуға тырысамын. Енді Қазақстан дауысы үлкендер, ересектер қатысқан кезде білмеймін, бәрімен бірдей болдым мен. Дос болып, араласып, бауыр болып, бәрібір мен шешпеймін ол жерде. Ал жүректе қатты ауырмайды негізінен. Ал мына жерде кеше жекпе-жектің алғашқы түсірілімінде мен эмоционалды түрде дайын болмай келдім.
білмеймін, ережесін білемін, барлығын білемін, бірақ дайын болған жоқпын. Себебі оған дейін көрмей таңдауда барлығын шетін тәлімгер, мысалы. Сәл басқаша айтайын деген. Сахнаға шықтым, 8 жасарлар бірінші шықты. 8 жасар балалар, кішкентай ғана балақайлар бірінші шықты. Алдыда тақ-тақ-тақ-тақ біреуін өткізеді, екеуі қалады. Аналармен бірге менің мына жеріме өксік келіп, мен жылағым келіп кетті кәдімгідей. Физикалық тұрғыда жүрегім шаншыды кәдімгі, физикалық тұрғыда. Рухани физикалық тұрғыда. Екі жұппен сондай болды, екі жұптан кейін мен эмоциямды өшіртіп тастадым. Бірден айтайын, бұл байқау, ғалымжан, бұл байқау, бұл жарыс, бұл түрлім болды. Тағы рұқсат болды, Анарды айтып жіберейінші. Мысалы, екі баланың, үш баланың екеуі үйіне қайтады, біреу өтеді ол келесі кезеңге. Сол кезде жаңағы дастан ғой деп айтқан. Айтады, мүмкін біз осы ортадағы қыз баланы жол берейік, сендер екеуің екі жақта жігітсіңдер ғой десе, ана жігіт айтады, қайсы өтсін десе, бәріміз өтейік дейді. Гүлнар, енді сіз келгеннен кейін әдемі ән сұраймыз. Қалайша біз 11 түннің көрермендеріне, иә. Қазақстан дауысында жаңағы әншілер, жас әншілерге баға беретін азаматтардың әріптесі, соларды жұбатып жүрген адамның өзінің дауысын байқап көрейік деп отырмын. Қазір ұйықтайтын алдында тамаша әнмен әлдилеп ұйықтатайық. Қандай ән тыңдаймыз? Сүйемін. О, керемет. Сүйік, иә. Сүйікті болайық, Нартай. Қазақстандықтары өзінің жақсы көретін сүйетін адамына мен сені сүйемін деп айтсын. Ал құрметті көрермен, сүйіспеншіліктеріңіз ешқашан өспесін, жүректеріңіздегі сезімдеріңіз лаулай берсін дей отырып, бейсенбіге дейін қоштасамыз. Ертеңге дейін қоштасамыз. Мен сені қатты сағындым. Тұрады.